Good game, чебурек, сіздермен мен, Нұрланбек. Достар, бүгін біз брейнроттарды оятпаңдар деген ойын ойнайтын боламыз. Достар, бүгін менде веб камера жоқ, яғни камерам жоқ, өйткені оның, короче, зарядкасы қалды. А мен сіздерге күшті контент түсіргім келіп тұр. Мынау, ой, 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 мына артынан жүгіріп келе жатыр ғой. Не болып жатыр, достар? Ой, ема. Мынау не ол? О, маған бірдеңе берді, достар, мынау не ол? Опа. Frigo Camelo. Е, Фриго Камело деген несі? Все, бар, кет, бар. Достар, короче, жаңа ғана маған, походу, подписчик бірдеңе беріп кетті. Короче, достар, мен мына ойынды бір рет қана ойнап көрдім, бірақ мынандай заттарды алып кеттім, тунг тунг мен траллело, бірақ мен білмеймін бұл жерде не істеу керек екенін. Короче, достар, кеттік, ойнайық. Мына жерде не істеу керек вообще? Қымбаттарын аулау керек па? Мен даже білмеймін. Так, көрейік. Зибра, зибра, не мынау вообще, достар? Тралалера, трала. О, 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 достар, достар, мына жүгіріп келе жатыр, мына жүгіріп келе жатыр, а, ұйықтады, болды, ұйықтап қалды. Мынау да артынан жүгіріп келе жатыр, ё-моё. Достар, мен білмеймін даже. Комментарий жазып кетіңдерші, просто не істеу керек. Ой, білмеймін, не мынау. Комментарий жазып кетіңдер, не істеу керек, әйтпесе мен түсінбей жатырмын. Опа. Ой, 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 ой. Ау! Ай, ұрып жіберді мені, достар. Не болып жатыр? Может, біреуден ұрлап көреміз бірдеңе? Какой-то біртүрлі ойын екен, чёртский какой-то. Ау, ема, украсть. А, ой, ақша тұрады екен, достар. Олар ұрлауға ақша тұрады екен. Ой, жаман ақ онда. Ұрлауға болмаса, онда жаман ақ екен. Не буди деп тұр, достар. Мынау не ол, колесо? Менде раунд жоқ, достар. Не буди дегенде, сонда мен оятпау керекпін, достар. Оятпасам, сонда оятсам, не болады екен? Маған қымбат қымбат брейнроттар түспей жатыр. Сонда мен мынаны ояту керек па? Не істеу керек? Может, ұру керек шығар. Зибра, зибра, украсть. А, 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 түсіндім мен. А, а, просто қасында жатқан адамдарды ұрласам, онда мынау өлтіреді екен сонда. Е, мынау. Ема, достар. Мынау не беріп жатыр? Принять, достар, подписчик маған тағы бір мықты брейнрот берген сияқты. Bombobini. Ема, бомбомини гузини дейді, эпический. Қараңдар, гусини эпический, алмазный холодильник Камел, Фриго Камело, походу. Эпический, но необычный, а мынау обычный екен, достар. Так, көрейік, тағы не болады екен мына жерде? Қымбат заттар что-то жоқ, достар, қараңдаршы, әдемі қымбат заттар жоқ екен. А, может, алса болады. О, достар, қараңдар, балерина легендарный, кеттік, аламыз. А, жүгіре алмай жатырмын, достар, неге мынау жаймын мен? Ей, нечестно ғой мынау, достар. Мен прям, а, мен жаңа максимально жүгіріп келе жаттым негізі. Достар, магазинді қарайық, не бар екен. А, мына бәрі донатный какой-то. Донатный помойка ғой мына, достар. А, міне, міне, снаряженияларды осы жақтан алуға болады дейді. Пружинка, пружинка приближение, ржавая катушка. А, менде ақша жоқ, мен ақшам жетпейді екен. Достар, қараңдаршы, мына қымбат қымбат заттар бар мына. Қалай ондай жинайды, мен түсінбеймін даже. Кеттік, алайық мына пружинаны. Все, пружина алынды. Так, это секрет. А, бұл тез жүгіремін ба или что? Ұрайын ба мына? Пам! На саған. Ахахахаха, ло ло ло. Жоқ. Пожалуйста. Қымбат қымбаттым жоқ. А, ана жақта қараңдар, достар, бірдеңе тұр. О, ема, не мынау? А, ой, золотая тата сохур дейді, қымбат емес. Так, шимпанзе обычный. Маған легендарныйларды іздеу керек ау деймін, иә, легендарный, мифический ма, сондай бірдеңелерді іздеу керек болып тұр маған. А бұндайлар бұнда жоқ. О, ема, достар, қараңдар. Гансанзели дейді, осыны аламын мен. А, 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 ай, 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 ай. Мынаны банан алу керек. Достар, неге мен жаймын? Щитмен апару керек пе или? Ана жақта жүгіріп кеткен жоқ артымнан. Так. Ой, ема, бәсе, осы жақтан шықсам, тезірек боламын кішкене. Так, положить дейміз, мынаны қоямыз. Так, е, мынау бере береді екен, кетші бар. Бар ана жаққа. Керек емес маған, мен өзім бәріне жетемін. Сонда мені анаусыз ештеңе жете алмайды деп ойлайсың ба? Жоқ, мен өзім бәріне жете аламын, нормально бәрі. Маған ондай. Ема, золотой удинжинду. Ема, а! Достар, жүгіріп келе жатырмын. Ай, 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 ай. Е, достар, мынау невозможно ғой жүгіру. Невозможно шынымен де. Давай, давай. А, мен түсінген сияқтымын. Қазір мына жерге апарып, оны ұйықтатып тастау керек. Еще тунг-тунг сахур қосылды ма? Не мынау, достар? Нәп нәм болып. А, сонда қазір аналар біреудің артынан жүгіріп жатқанша мен алып кету керекпін деген сөз ба? Мынау не? А, мен сонда бір орында тұрсам, может, көрмейтін шығар. А, жоқ, блин. Сонда не істеу керек, мен түсінбей жатырмын, достар. Так, көрейік, тағы перерождение бар екен. Перерождениеға мен миллион, миллион долларға жету керекпін. Так, тағы ловушкалар бар ма екен? Давай ловушка алып көрейік, достар, ловушка. Сонда мынау, а, брейнроттарды ұстайтын ловушка шығар, может. Опа, глорбо. Ана жақтағы алғым келіп тұр, бірақ мен, достар, мынау легендарный, достар, мен мынаны алғым келіп тұр тек. А, все, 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 достар, мен артынан келе жатқан жоқ, ананың артынан келе жатыр, так что мен осыны смело ала беремін деген ойдамын. Маған ұнап жатыр, достар. Андай необычный ойын екен да, ешқандайларға ұқсамайды. «Не будите брейнроттарды», оятпаңдар деген өте біртүрлі екен ойын. Так, достар, мына жерге қояйық. Удиндиндун қымбат тұратын да, мына жерге әкеліп қойдық. Так, енді мынаның бәрін жинап алайық, давайте, сосын бірдеңе сатып алайық. Не сатып алуға болады? Айтпақшы, қандай брейнроттар бар мына жерде тағы? Достар, қараңдар, секретный, мистический деген бар, достар, қараңдар, мистическийлар толып жатыр. Вау, менде уже гусини бар. Так, қайда гусини ма? Анимация бар ма, не? Сосын секреткалар да бар екен бұнда, достар. Кеттік, секреткаларды іздеп көреміз ау мүмкін. Ей, неге менің артымнан жүгіріп кетсің? Мен дым да істеген жоқпын ғой, тупой. А, ема, ана жақта бомбардир крокодилін көріп тұрмын мен. Достар, мен нормальный бірдеңе секретін ба, может, алғым келіп тұр. Продать, продать керек емес. Достар, мыналар қымбат тұрады ғой, ема, миллион тұрады. Давай, давай, балерина капучино, достар, маған беріп жатыр. Берсе, не үшін алмасқа? О, ема, мынау не ол? И бұл арзан ғой, бұл қымбат тұрмайды ғой. Ой, керек емес бұл маған, сел, керек емес бұл маған, керек емес. Қалай қояды ана балаға, қалай береді? Достар, мынау неге маған бәрін бере береді? Ап арзан болса да, беріп жатыр әйтеуір. Джеймс, алып кет, маған керек емес, керек емес, Джеймс, алып кет. Иә, подарок, все, маған ол керек емес. Так, блин, алып кетті ау деймін. Так, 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 іздеп жүреміз. Анан қарағанда, достар, балерина капучино тұр, бірақ маған қазір керек емес. Эпический горилла, эпический керек емес маған, мифический мен легендарныйлар керек. Және де мен мына жерде бір легендарныйды көріп тұрмын. Легендарныйды аламыз, қашамыз, қашамыз да. Давай, тез, тез, тез. Фу, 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 давай, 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 тезірек, тезірек, қаш, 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 болды. Мен артынан кетір. А, жоқ, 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 жайлап, жайлап, тезірек жайлап. Давай, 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 босай, босай, босай. Е, анау маған келіп жатыр енді точно. Е, выбросить. Қаш, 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 қаш. Фу, ұйықтады, болды. Мал, мен алу керекпін ғой оны, кет. А! Болды, ұйықтап қалды. Енді тезірек аламыз, давай, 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 давай. Ай, блин. Короче, достар, осындай видео шықты. Мен мынандай күшті брейнроттарды ұрладым, достар. Золотой удиндиндун мықты, балерина капучино маған бәрін, почти бәрін маған подарить етті ғой. Мистический Сатурна дейді. Достар, мистический Сатурна появился дейді. Қаяқта, қаяқта, қаяқта? Тезірек ізде, тезірек ізде мистический Сатурна. Мен білмеймін ол не екенін. Міне, міне, достар, міне. Кет, бар. На саған. Болды, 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 болды. Аламыз да қашамыз. А, достар, кит бар. Кит дедім ғой, кит. А, ананың артынан баршы, пожалуйста, мен артынан бармашы. Хорош. Мен ұрма, ананы ұр. Болды, достар, ұйықтап қалдым, мен мына Сатурнан алып кетемін қазір. Пожалуйста, сер, не мешать етпе маған, мешать етпе, ұрма мені. Ұрма мені. Пожалуйста, Сатурн, давай, алып кетемін, алып кетемін, достар. Все, достар, кайф, мен алып кете жатырмын. Давай, давай, тезірек, тезірек. Маған секірсем, қазір аналар оянып кететін сияқты, достар. Мен қазір секірсем, аналар оянып кететін сияқты. Тексеріп көреміз, достар. Тексеріп көреміз. А, жоқ, оянбайды екен. Давай, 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 тезірек. А, а, көріп қалды, көріп қалды. А, жоқ. Фу. Ема, достар, болды, қойдым. Все, базар жоқ. Болды, достар, видео осындай болып шықты. Прям видеоның соңына әдемі кеттім. Мына Сатурна деген ұрлап кеттім, походу, ең қымбат мына жердегі. Так что, достар, осындай видео шықты. Лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер. Келесі осындай видео түсірейін ба тағы брейнроттар туралы или түсірмей ақ қояйын ба? Қандай видео түсірейін, комментарий жазып кетіңдер, достар. Давайте лайкты аямай баспайықшы, аямай. Лайкты аяп не істейсіңдер, достар? Лайк тегін ғой. Болды, давайте, достар, пока.